Болгариялық бірқатар сарапшылар алдағы 100 жылдың ішінде бірнеше елдің жойылып кететінін болжап отыр. Елдегі ең оқылымды басылымдардың айтуынша, ең үлкен қауіп АқШ, Қытай және Солтүстік Корея елдеріне төніп тұр деп хабарлайды Экспресс Қазақстан. Бұл елдердің жоғалып кету себептері әртүрлі. Бірі теңіз деңгейінің көтерілуінен, ал кейбіреулері азаматтардың мәдени және этникалық бөлінуіне байланысты ыдырайды деп жазады Болгариялық Труд газеті. Сондай-ақ климаттың өзгеруіне байланысты Нидерланд мемлекетінің су астында кету қаупін баса айтқан жөн. Бұл мемлекет теңіз деңгейінен 1 метр төмен орналасқан дейді сарапшылар. Басылым Солтүстік Кореяның күйреуін саяси режимге халқының наразылығы туындауынан болады деп отыр. Дәлел ретінде Корея Халықтық Демократиялық Республикасында бұған дейін де бірнеше рет әскери төңкеріс әрекеті жасалғанын алға тартады. Бельгияның ыдырайтынын болжап та қажеті шамалы. Одан өзге Мальдив аралдары 2085 жылы жаһандық жылыну салдарынан жойылып кететін алғашқы ел ретінде атап айтуға болады дейді болжағыш мамандар. АқШ халқының мәдени айырмашылықтары сондай-ақ саяси көзқарасқа бөлінуі геосаяси өзгерістерге әкеліп соғуы мүмкін. Болжам жасаушы топ Аляска мен Техастың бөлінетіндігіне сенімді. Қытайда 2050 жылға дейін экологиялық апат пен ауызсу тапшылығы болады. Соның салдарынан алып империя бірнеше бөлікке бөлініп, тарап кетуі әбден мүмкін дейді сарапшылар. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.